ұлттық қордан балалардың счетына қанша ақша түсті және оны қалай тексеруге болады, қазір сіздерге көрсететін боламын. Біз Google'дың көмегіне жүгінеміз. Googleға кіреміз және ол жерден ағылшын тілінде KIDS NPF KZ личный кабинеті бар, соны жазатын боламыз. Кіргенде бірінші сайтқа кіреміз. Өзіңізге ыңғайлы қазақша және орыс тілдерін таңдай аласыз. Мен қазақшаға аударып қойдым. Осы жерде ЖСН деп тұрған жерге баланың иінін жазып тексеретін боласыз. Және баланың иінін жазып тексеру дегенді басамыз. Осы жерде барлық мәліметтерді ала аламыз. Бұл жерде доллармен, теңгемен есептеуге болады. Естеріңізге сала кетсек, 2024 жылдың 1 ақпанынан бастап барлық 18 жасқа толмаған балалардың счетына мемлекет жағынан ақша жылына бір рет берілетін болады. Ол $105. Бұл ақшаны баланың ата-анасы шешіп ала алмайды. Бала өзі 18 жасқа толып болғаннан соң оқуға немесе үй алғанда бастапқы жарнасына төлеуге жарата алатын болады. Жылына бір рет $105.